Жаңа ғана бір уағыз естідім Арман Қуанышбаевтың. Егер де жақсы адам қайтыс болатын болса, мынау бүкіл жер іздейді екен. Қайда мені басатын еді, мешітке баратын еді деп ше. Мына тал гүлдердің барлығы іздейді екен. Қайда кетті деп ше. Содан кейін аспан Аллаху акбар деп азан шақыратын еді, зікір айтатын еді, салауат, истиғфар айтатын еді деп Аллах тағалам аспан іздейді екен сол адамды да. Егер осы өмірде қалдырғаныңыз көп болса, дін жағынан, ислам жағынан, өзіңіздің көркем мінезділік жағыңыздан қалдырған нәрсеңіз көп болса, онда сізді мынау әлем іздейді екен, адамдардан басқасын барлығы. Адамдар бір күн іздейді, екі күн іздейді, бір ай іздер, жарты жыл іздер, қалар барлығы. Ал мынау бүкіл әлем, аспан, жер, соның барлығы іздеп тұрады екен сол адамды, қайда кетті деп. Сол осы видеоны ойлап тұрып қалдым да, мынау адам қайтыс болған кезде де құлағы шыңылдайды ғой, оң құлағыңыз шыңылдаса, мен мысалы Айнұр болсам, Айнұр есімді келіншек немесе қыз немесе апа немесе әйел қайтыс болып, иншалла жәннатты болады деген белгі екен. Ал сол құлағым шыңылдаса, анау дың етіп кетеді, шыңылдайды ғой. Сол кезінде ол анда-санда болады ол негізінде. Бір айына бір рет па болып тұратын шығар енді, білмеймін енді. Мен шыңылдаған кезде сразу білемін. Сөйтіп сол құлағын шыңылдаса, сол Айнұр есімді адам, Құдай сақтасын, тозаққа болады екен деп ше. Адам қайтыс болған кезінде бірден белгілі болады ғой, ол тозаққа немесе жәннатты болады деп. Сондықтан мен ойлаймын да, осы адам, әр адам өзін ойлайды ғой, мен ойлаймын да, өзім қайтыс болған кезде Айнұрлардың қай құлағы шыңылдайды екен деп ше. Содан кейін мені кім іздейді екен деймін да. Бір тас болсын іздей ме екен мен деп ше. Осы Айнұр жүрген еді деп. Үйден де шықпаймыз ғой негізінде, ары бері арасында бір шығып қоятынымыз болмаса. Аспан, енді альхамдулилля 5 уақыт намаз бар. Сонда да анау не қыласың да, Құдай сақтасын, біз жәннатты забронировать еткен жоқпыз. Бәрібір уайымдайсың да, не болады екен деп ше, қияметін. Қандай болады екен, қалай өледі екен мен, дәретсіз өлемін ба? Мен күніге ойлаймын ғой. Қалай өлемін мен деп ше. Дәретпен өлсем, калимамен өлсем екен, үстім бәрі